Hey, ассалаумағалейкум, достар. Мен Аман KZ. Қош келдіңдер менің жаңа видеома. Короче, достар, бүгінгі видеода өздерің көріп тұрғандай Сары бала The Baby in Yellow дегеннің 4-ші бөлімі. Бізде бірақ 3-ші түн. Ал біз бұның 4-ші бөлімін түсіріп жатырмық. Бірінші бөлімде мен не істеу керегін білмедім. Бірақ та біз бұның 4-ші бөлімін түсіріп жатырмын, достар. Ал сіздер лайктарыңызды басып, комментарияға нелерін жазып кете беріңіздер. Достар, Poppy Playtime кеше түсірілген видеоны мен екінші бөлімін шығармайтын болдым, өйткені мен оның уже бәрін өтіп тастадым. Өтіп тастағанда, бірақ соңында ұтылып қалдым. Оны қайтадан өтіп қызық болмай қалатын деп ойлаймын. Сол себептен мен Poppy Playtime'ның екінші шаптерін түсіретін боламын. Екінші несін, АКТ-сын десем де болады, короче. Ал біз оға дейін бір видео шығарайын деп шештім. Яғни осы The Baby in Yellow сары баламен. Алдыңғы бөлімде сары баламен ойнама қорқынышты деп түсірген болатын. Енді қазіргі біз сол сары баланы 3-ші күнде дейтін боламыз. Бұл сары бала бізге деген, достар, көптеген қорқынышты нелер түсіреді деген, достар. Посмотреть телевизор дейді. Сразу мынаны, достар. Енді успокойте малыш. Енді ұйықтайын деп жатқан, достар. Баланы аламыз. Дауысын шығарайық. Аламыз. Уйти, закрыть дверь. Найдите топ поезд. Может быть, сырный тост дейді. Сырный тост. Қайда екен ол? Найдите что-то поесть. Сырный тост. Пакет сыра ма? Не істейміз бұны? А, достар, мынаны былай қоя салайық. Міне. Тағы бірінің. Міне. Міне. Сырный тост дейді. Түсініп тұрған жоқпын. Дауысым қалып қалды, достар, ренжімеңдер. Короче, мен сырный тост деген не істеу керек, достар, түк түсініп тұрған жоқпын. Мынау закрытие дейді. Анау жауып қалды, достар, есік. Тамақ істеп жесін. О, мә, достар, мынау рахат екен ғой. Қазір мен бұның басына жағамын ананың. Үйді былықтырып тұрдым ғой осылай, достар. Сырный тост. Бұл не? Соң, достар, қайсысы екенін түсінбей тұрмын. Сырный тост дейді. Мына жерлерде ме екен? Дым жоқ. Дым жоқ. Мә, достар, не істеу керек екен мына жерде? Сырный тост, найдите что-то поесть дейді. Сыр. Стульчик. Енді не істейміз? Сырный тост. Вообще, я не понимаю, достар. Мына жерде біз не істейміз? Мә, достар, сырный тост қалай тапсақ болады? Сырный тост, тост. Открыть көрейік мына жерде. Сырный тост дейді. Бір запись. А, достар. Мынау есікті жауып қойды, қараңдар, достар. А, бәле, бәле. Уже деген мынау бала жаман қылықтар жасап бара жатыр бізге дейін. Ол баладан біз құтылуымыз керек болады. Мына не мынау? Коробканы ашып көрейік, не ашып поезд. А, врач. Шарик анау мынау, достар. Достар, комментарияға жазып кетіңдерші, мен мына жерде не істеуім керек? Сырный тостты ал дейді. Қоямыз. Хот-дог жасаймыз әлде. Мынаны қоямыз оның үстіне. Былайынан. Енді помидор қоямыз. Мына помидорды енді мынаны қоямыз. Енді мынаны қоямыз ба? Ал енді болды. Міне, иә, достар. Термей кофе. Айбой! Айбой, достар! Не болып кетті? А, не болып кетті? Покорми малыша чудовище. Да. Мына, достар. Да, мына. О, достар, мен қорқып жатырмын. Ё-моё. Покорми малыш дейді. О-о. Біз малыш баланы алып келуіміз керек, достар. Сары баланы деген. Да. Достар, достарға мән бермеңдер атта. Үйде қонақтар. Біз баланы табайық, достар. Мә, покорми малыш. Малыш қайда енді, достар? Сары бала. Мә, достар, қорқып бастадым мен деген. Азан қараңдар. Фи. Ми. Қараңдар, уже. Мә, достар, көрдіңдер ме? Достар, холодильниктің ішінде жер бар, қараңдар. О, мен қорқа бастадым, достар. Уже бұл мен, бұл баламен вообще ойнамаңдар. Ойбай, жауып тастады. Ё-моё, қараңдар. Мә, достар, не болып жатыр? Мен қай жерге кіріп кеткенмін? Қорқып жатырмын мен, достар. Бұл баланы бізге табу керек енді. Мә, достар. Ё-моё, бұл ойынды ешқашан ойнамаңыздар, егер жүректеріңіз шыдамаса. Менің өзім бұған әрең шыдап тұрмын, міне, достар. Бұл лабиринттің ішінен жүру керек. Қараңғы болып кетті. Ей. Қай жерге барамыз біз енді? Бір жерде айналып жүрік қой. Мына жерге барамыз. Иә. Ё-моё. Достар, шықтым. Бала жылап жатыр. Бала жылап жатыр. Уже бізде басқа не? Айбой, достар, анау түрін көрдіңдер ма? Анау уже ашуланды. Ананы қараңдар, достар. Түрін. Мынау ашуланып кетті. Мына. Енді күлді қайта. Мә, бала, мен мына баладан қорқайын дедім, достар. Памперсін ауыстырайық. Мына баладан вообще қорқайын дедім мен, достар. Бұл бала уже деген басқа не. Достар, айбой, айбой, айбой. Йо, йо, достар, мынаның түрін көрдіңдер ма? Йо, осымен біздің күніміз біткен сияқты. Йо, ана бала не істеп жатыр? Ай, басым. Е, оңбаған, тебе надо. Блин, ана қараңдар, бұл баланы. Оңбаған. Мен саған жақсылап қарадым ғой, үстінен ұйықтам. Мә, тамағыңды беріп ауыстырып, бұл ұятсыз екен. Йо, достар, көрдіңдер ма? А, шошып кеттім мен деген. Не лақтырып жатыр мынау? Айбой, достар. Көрейік жүріп. Бұл бала жынды, ашуланып кетті, достар. Бекер бердім мен памперсін ауыстыруға. Шошып кеттім, достар. Ана жерде тұр ғой. Ананы қараңдар. Стеклан дейді. Лифтті жауып тастаған. Разбить защитное стекла наверху. Е, бала, аш, е, оңбаған. Сен не менің жыныма тиіп тұрсың, а? А, сен не? Е, тымды ұлжытпаймын сізге. Ананы қараңдар. Стекла дейді. Аналар, не істеп жатыр, ей? Жібер мені. Оңбаған. Жібер. Мен осымен жүре алмаймын мына жерде. Ей, отыр мына жерге, ей. Мә, достар, бұл соңғы күніміз сияқты. Не тартып отыр? Мына қараңдар, бір нәрсе тартып жатыр. Қорқынышты мынау. Достар, енді не істесек болады? Е, оңбаған бала, бері кел. Сен бала. Ай. Е, сен не істеп жатсың, е? Е, оңбаған. Мына достар, қатты оңбаған мені кешіріңдер. Мен өзім шошып жатырмын мына баладан. Ашып, есік, есік. Өтініш жіберші мені, бала. Мен саған қарадым ғой, ё-моё. Мына достар, басым айналып жатыр менің бүгін. Қорқып жатырмын, ай. Ұста алмай жатырмын. Не істеу дейді бізге? Разбить. Разбить защитный стекла. Стекла защитный. Наверх дейді. Защитный стекла дейді. Қайдан тапсақ болады? Ё-моё. Кәдімгідей апардым мен бұған памперсін алуға. Е, жібер мені, оңбаған, жібер. Бұл бала деген ұятсыз екен, достар. Ешқашан ойнамаңдар. Бұл бала мені өте қатты қорқытты. Шошып кеттім мен, достар, кәдімгідей шошып кеттім. Бізге стекла наверху. Е, не істеп тастады? Е, сен точно бересің ғой. Е. Не істе дейді, достар, мынаны түсінбедім мен, не істе. Е, бала, жібер мені. Е, бері кел онда, е. Ұстап аламын қазір сені, оңбаған. Мені өзінше қорқытып қояды ғой. Қайдасың сен, е? Ұстап алып, быт шытығыңды шығарам. Мен саған қанша уақыт қарадым. Тұрсын қара, маймыл. Бері кел. Қайда мынау? Ай, а, мынау, достар, мынау өте қорқынышты. Ей, бер сен, өтініш. Мә, мен терезені кетемін. Не мынау ойыншықтарыма, достар? Шошқа қалды. Разбить защитный. Защитное стекло қайда бізде? А, соғып кете береді мынау. Достар, басым айналып жатыр. Бітейін айтқан сияқты. Ай, отдохните дейді. О, басым. Мен біртүрлі болатынмын. Құлайын деп қалдым, достар. Мына бала жаман, бағана айтқан көрінді жаман. Мынаны не істе дейді. Осыны видеоны аяқтай тұрамын. Ары қарай мен қорқып жатырмын мен, достар. Мына баланы не істеу керек білмей жатырмын. Осымен видеоны аяқтайтын шығармын. Сіздер баламен аман кетіп, видео ұнаса лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Қош, сау.